12 жасқа толған балаларға арналған. Ел болашағы зейінді ұрпақ қолында. Эфирде өңірдегі білім саласы бойынша бар ақпарат тарататын зерделі оймен тұшымды пікір тоғысқан зерде бағдарламасы. Оның жүргізушісі мен Айжан Ерланғызы. Армыс құрметті көрермен, балабақша барлық тәрбие мен білімнің ең алғашқы баспалдағы. Бүгінгі хабарда балабақша жұмысы туралы әңгіме қозғайтын боламыз. Студиямызға жайғасқан мейманымызбен таныс болыңыздар. Нөмір 16-шы Аққайын бөбекжай бақшасының меңгерушісі Молжанова болған орынғызы. Қош келдіңіз. Көңіліңіз қалай? Саламатсыз ба? Жақсы. Ең әуелі енді сұхбатты осы балабақша жұмысынан бастасақ, иә? Балабақша бұл еліміздің ең білім мекемесінің алғашқы баспалдағы болып табылады. Себебі баланың 5 жасқа дейінгі алған білімі оның бүкіл өміріне азық. Сондықтан балабақшадағы оқу-тәрбие жұмысын тиімді ұйымдастыру, баланың жас ерекшелігін ескеріп, білім дағдыларын қалыптастыру ол балабақша ұжымының міндеті. Енді қазіргі таңда балабақшада қанша бала тәрбиеленіп жатыр? Қазіргі таңда мен басқарып отырған 16-шы Аққайын бөбекжай балабақшасында балабақшасы 136 орындық мемлекеттік балабақша. Қазіргі таңда бүгінгі күні 142 бала тәрбиеленуде. Енді балаларды қалай қабылдайсыздар? Осы бір процеске тоқтала кетсеңіз. Балаларды балабақшаға қабылдау бұл Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігінің міндетін атқарушысының 2017 жылғы 14 шілдедегі 337 бұйрығына сәйкес барлық балабақшаға балаларды қабылдау, яғни жолдама беру, автоматтандыру жүйесіне енгізілген. Міне осыған сәйкес жолдаманы балабақшадағы бос орындар қалалық білім бөлімінің Инстаграм парақшасында және балабақша акт.кз сайтында бос орындар жарияланады. Осыдан соң ата-аналар өзінің электрондық цифрлық қолтаңбасы арқылы жолдаманы алуға мүмкіндігі бар. Аққайын балабақшасы туралы толығырақ айта кетсеңіз, қай кезеңнен бастап жұмыс жасайды? Аққайын балабақшасы бұл балабақша қаламызда ең балабақшалардың ішіндегі ең алғашқы ашылған балабақшалар. Яғни 1965 жылдан бастап мемлекеттік қазақ балабақшасы. Осы балабақшалардың ішінде меңгеруші қызметін атқарған Шара Көшбасында деген апайымыз бар. Сол апай біздің осы балабақшаның іргетасын қалаған. Қазіргі таңда 6 топ, ал онда бірнеше тәрбиешілер, қызметкерлер бар. Балалардың мектеп жасына дейінгі оқу-тәрбие жұмысын басқару, оны ұйымдастыру үшін тәрбиешілерге өте үлкен жауапкершілік арттырылып отырады. Себебі жаңа айтқандай, білім бастауы ол балабақшадан басталады. Балаларға білім беретін тәрбиешілерімізге үлкен жауапкершілік артамыз. Оның ең бірінші білімі мектепке дейінгі тәрбие болуы қажет ең алдымен. Содан соң оның іс тәжірибесімен бөлісеміз. Үнемі балабақша арасындағы сайыстарға қатысады біздің тәрбиешілер. Сонымен қатар балаларымызда үлкен-үлкен сайыстарға қатысып, жүлделі орындар алып келе жатыр. Қалқаралық болсын, басқа облыстық, республикалық бірнеше сайыстардан орын алып келе жатыр. Оның ішінде бізде айтып кетуімен болады. Асланбек Нұрали деген өте бір дарында баламыз бар. Ол ән орындау, яғни вокал номинациясы бойынша осы бір жылдың ішінде бірнеше орынды иеленді. Сонымен қатар біздің Аққайың балабақшасында Аққайың би тобы бар. Бұл би тобы да осында үлкен-үлкен сайыстарда жүлделі орындар алып келе жатыр. Оның жетекшісі Бота Ізбасарына. Жалпы біздің балабақшада оқу-тәрбие жұмысы жақсы жолға қойылған. Оқу-тәрбие жұмысын басқаратын балабақшада басшыдан кейінгі әдіскер деген біздің қызметкеріміз бар. Бұл жөн Нағметова Гүлмира Әлібекқызы өте өзі бірнеше жылдан бері әдіскер болып қызмет атқарып келеді. Тәрбиешілерге, педагогтарға өзінің методикалық, әдістемелік жұмыстарды ұйымдастырушы. Сонымен қатар балабақшамызды айта кетуге болады, өзінің іс тәжірибесі
жоғары бірнеше жылдан бері қызмет атқарып келе жатыр. Бізде психолог Амангүл Тұрғалиевна деген апайымыз бар. Өте керемет. Ұстаздармен болсын, ата-аналармен болсын, балалармен болсын, өте жақсы іс-шараларды ұйымдастырып келеді. Және алдыңғы қатарлы педагогтарымды да айтып өтейін. Назгүл Құдайбергенқызы деген бізде жақсы тәрбиешіміз бар. Айдана Қадыржанқызы деген, Гүлнұр Жаңабаевна айта берсек, бірнеше жақсы өз ісінің майталманы мамандары бізде жақсы қызмет атқарады. Яйын жаңа өз сөзіңізде тәрбиешілерге артылатын жүк, жауапкершілік үлкен деп айттыңыз ғой. Енді осы күнге дейін балабақшаларда түрлі оқиғаларда орын алған еді, иә? Жалпы тәрбиешілерге қандай талап қойылады, қандай талаптар бойынша қабылдайсыздар? Жалпы бұл адам өмірі басты біздің құндылығымыз. Ендеше балабақша келген бала, ол 10,5 сағат бойы біздің қарауымызда болады. Сондықтан ең бірінші біз баланың өмірінің қауіпсіздігіне баса назар аударамыз. Сондықтан біз балаларды еш уақытта қараусыз қалдырмаймыз. Тәрбиешілер үнемі жіті бақыланып, серуенге шыққанда сол серуен орындарын тазартып, жаңағы балаларға бір қолайсыздық тудыратын заттардан аулақ болуын, үнемі қауіпсіздікті сақтау үшін балаларға іс-шаралар ұйымдастырған оқу қызметтерінде де осы жөнінде балаларға үнемі құлақтандыру жұмыстары жүргізіледі. Қауіпсіздік бойынша қаншалықты жағдай жасалған? Арнайы бейне камералар толық орнатылған ба? Әрине, қазіргі таңда балабақшалардың барлығында да бейне камералар орнатылған. Және әртүрлі жұмыстар атқарамыз осы бағыт бойынша. Енді бала тәрбиесі мәселесіне ойыссақ, бала тәрбиесінде ең маңызды нәрсе деп нені айтар едіңіз? Бала тәрбиесіндегі ең басты нәрсе бұл тәрбие, балаларға тәрбие мен оқуды оқытуда ата-анамен, отбасымен, яғни балабақшаның арасында ынтымақтастық болу керек. Яғни балаға ең бірінші бала тәрбиені қайдан алады? Отбасынан алады. Әрі қарай бұл балабақшада жалғасын табады. Балабақша 5 жастағы балаларға осы тәрбиелемен оқытуда ата-анамен ынтымақтастықтың арқасында бірнеше жұмыстар атқарып келеміз. Яғни ол ата-аналар біздің педагогикалық, психологиялық жұмыстарымызға да атсалысады. Сонымен қатар балабақша бала өзі мектеп жасындағы бала айтқаннан көрі, көзбен көріп, естігенде үнемі өздеріне жақсы сіңір болады. Сондықтан біз ата-аналармен биылғы жыл болсын, басқа уақыттарда болсын, балабақшаның айналасын көгалдандыру, абаттандыру сияқты жұмыстарға үнемі біз ата-аналарды қатыстырып отырамыз. Мысалға, биылдың жылдың өзінде балабақша ауласында әртүрлі ағаш көшеттері отырғызылды, 630 түп шегір гүл, яғни петуния дейміз ғой, осы гүлдер отырғызылды. Осындай әсемдікті көріп өскен бала, ол қатыгездіктен аулақ болады. Мейірімділікке және үлкенді сыйлай білуге, үлкендердің еңбегін бағалай білуді үйренеді. Осы жұмыстардың барлығы ата-анамен бірлескен жұмыстар болып табылады. Елбасы жыл сайынғы жолдауында білім саласы, оның ішінде мектепке дейінгі мекемелерде осы жаңа технология бойынша білім алуды енгізуді атап өтеді. Осы тұста балабақшадағы білім бағдарламасына тоқтала кетсек. Балабақшадағы білім бағдарламасы, жаңағы айтып кеткендей, ең басты құжат бұл мемлекеттік жалпыға міндетті білім беру стандартын біз басшылыққа алып жұмыс жасаймыз. Ол стандартта бағдарламалар, балалардың оқу тәрбие бағдарламалары, күн тәртібі әзірленеді. Осыны басшылыққа алып бағдарламалар барысында біз жұмыстар атқарып келеміз. Тәрбиешілердің біліктілік деңгейі қалай қадағаланады? Тәрбиешілердің біліктілік деңгейі үнемі біздің басшылар тарапынан үнемі бақылауда болады. Әрбір 5 жыл сайын біліктілік көліктерін алып, арттырып отырады. Жалпы осы тұста тәрбиешіге қойылатын ең басты талап деп нені айтар едіңіз? Педагог дейікші, педагогке қойылатын. Педагогқа ең бірінші, оның ішінде мына балабақшада істейтін педагог қызметкерлерге ең бірінші айтарым, ол баланы жақсы көру керек. Әрбір тәрбиеші халықтың баласын өз баласындай жақсы көру, себебі бізден жылулықты жақсы көріп тұрады мектеп жасындағы бала. Сондықтан ең бірінші баланы жақсы көру керек, өз ісінің маманы болу керек және үнемі ізденіс үстінде болу керек.
Енді осы тұста балабақшадағы, баланы тәрбиелеудегі, білім берудегі әдіс-тәсілдерге тоқтала кетсек, қандай әдіс-тәсілдерді қолданасыздар балабақшада? Балабақшада енді үнемі жаңартылған ізденіс үстінде тәрбиешілер жұмыс жасайды. Сондықтан үнемі жаңалықтан қалмай, жаңаға атап кеттім, алдыңғы қатарлы педагогтарымыздан бастап, үнемі жаңалықтан қалмай, әдіс-тәсілдерді түрлендіріп жұмыс жасап келеді. Балабақшаның материалдық техникалық базасына, базасы қандай деңгейде осы мәселені де атап өтсеңіз, толыққанды барлық кабинеттер, ондағы жағы арнайы балаларға ойын бөлмелері жеткілікті ме? Балабақшаның енді материалдық базасына тоқталып кететін болсам, әрине қазіргі таңда жеткілікті, бірақ біз заманауи үлгіде оны толықтырып отыруымыз қажет, бірақ балабақшада қаржыландыру жаңағы жан басына қаржыландырылады. Сондықтан неме кішкене жетіспеушілікте болып қалып жатады, бірақ оны біз келесі жылға жоспарға қойып, үнемі толықтырып отыруға тырысамыз. Енді баланың психологиясына тоқталсақ, бала психологиясы бұл ең кіршіксіз нәрсе деп айтуымызға болады. Оның зақым келмеу үшін жалпы ата-ана мен бала арасында қарым-қатынас қандай болу керек? Жалпы енді баланың психологиясын ата-ана да оны үнемі бақылауда болу керек. Әрине бізде балабақшада қызметкерлер олар өз ісінің маманы болғандықтан, яғни олар педагогикалық, психологиялық баланың дамуын зерттей алатындықтан үнемі оны бақылауда жасау керек. Әрине кейбір балалар кішкене еркелеу болады, кішкене кейбір балалар өзіне назарды көбірек аударғанда жақсы көреді. Осының бәрін маман ретінде тәрбиешілер үнемі бақылауда жасап, әрбір балаға топтық, жеке қарым-қатынас жасай білу керек. Енді балабақшадағы тәрбиенің маңызы жөнінде айта кетсек. Балабақшадағы тәрбиенің маңызы ол өте жоғары, яғни жаңа айтқан, ол мектеп жасына дейінгі бала, ол жаңағы 5 жасына дейінгі алған білімі оның бүкіл өміріне азық деп жаңа айтып кеткенінде. Мысалы, кей ата-аналар балабақшаға бергенді жөн санамауы мүмкін. Балабақшадағы баламен, балабақшаға барған баламен, бармаған баланың арасында қандай айырмашылық болады? Әрине, айырмашылық болады. Себебі балабақшаға келген балалар ең бірінші ол балалардың жалпы тілі жақсы дамиды. Себебі ол үлкендермен қарым-қатынасқа түседі, өзінің қатарластарымен қарым-қатынасқа түседі. Балабақшадағы бүкіл тәрбие оқыту жұмыстары балабақшада тек ойын арқылы жүзеге асырылады. Сондықтан ойын арқылы балалардың тілі дамиды, бір-бірімен қарым-қатынасқа түсу жағына тілді қарым-қатынасқа және ақыл ойы дамиды. Сондықтан үнемі мына үйде енді отбасында бір-екі бала ғана болуы мүмкін, әрекетсе бір 4 бала болуы мүмкін, ал балабақшада ол 25 баланың ортасында жүреді. Сондықтан мектепке дайын болып баруда балабақшаның рөлі өте ерекше деп айта аламын. Осы тұста балалардың уақытын тиімді өткізуде қандай шаралар өткізесіздер? Балабақшада балалардың уақытын тиімді өткізу үшін жалпы балабақшада күн тәртібі деген болады. Онда балабақша ертеңгісінгі қабылдаудан бастап, ертеңгі жаттығулар жасалынады. Содан соң әнұран міндетті түрде балаларға еліміздің патриоттық сезімде тәрбиелеу үшін балаларды елімізге деген құрметін арттыру үшін үнемі орындалып отырады. Және оқу бағдарламаға сәйкес оқу әрекеттері жүзеге асырылады. Серуенге шығады балалар. Серуеннің өзінде 3 мақсат орындалады. Яғни балабақша тәрбиеші далаға шыққан уақытта табиғатты бақылайды, ойын ойнайды, еңбекке үйретіледі. Ал сонымен қатар балаларды өз бетінше де ойын ойнауға бізде мүмкіндіктер бар. Сіз өз сөзіңізде айтып өткен едіңіз, балабақша енді жұмыс жасағанына бірнеше жыл болған екен. Қазіргі таңда енді техникалық жағдай қалай, жөндеу жұмыстары жүргізілді ме? Аққайың балабақшасы бұдан 2019 жылы күрделі жөндеуден өткізілген. Қазіргі таңда жалпы орын жеткілікті ме? Қазіргі таңда орын жеткілікті, біз апта сайын балаларға жаңа бос орындарды көрсетіп, балабақша аккредит сайтына орын салынып отырады. Біз бұған дейін мектепке 2 топты шығардық балаларды, сол балалар кеткен балалардың орнына біздер бірнеше бос орындарды салып, қазіргі таңда апта сайын балалар келіп балабақшаға орналасып жатыр.
Ал көп балалы, аз қамтылған отбасылардағы балаларға қандай көмек көрсетіледі? Балабақшаға қабылдауда бұл көп балалы отбасыларда мүмкіндік бар. Себебі балабақшаға кезекке қою барысында ең бірінші жолдама алар кезде жеңілдік санатымен алатын жаңағы ата-аналар бар. Сол ең бірінші олар әскери қызметшілер. Алғашқы балабақшаға орын салынады, содан кейін ең алғашқы 3 күндікте сол әскери қызметшілер алады, сонан соң көп балалы отбасылар алады, содан соң жетім балалар, ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балалар, мүмкіндігі шектеулі балалар бар отбасындағы шыққан балаларға балабақшаға орналасуда кезектен жеңілдік санатымен жолдама алынады. Амна сұхбатыңыздың басында айтып өттіңіз ғой, жолдама туралы. Жалпы жолдаманы онлайн түрде ала алмаған жағдайда сіздерге жүгіне ме балабақшаға? Бізге жүгінбейді, себебі қазір жаңа айтып өткенде автоматтандыру жүйесіне енгізілген. Әрбір аптаның дүйсенбі күні қалалық білім бөлімінің Instagram парақшасында және балабақша акт.кз сайтында қала бойынша балабақшаларда бос орындар көрсетіледі. Міне соны Instagram желісінен немесе балабақша акт.кз сайтынан көрген атана өзінің электронды цифрлық қолтаңбасы арқылы, егер де жаңағыдай жеңілдікпен санатына жататын атана болса, олар алғашқы 3 күндікте алынады. Ал жалпы ондай жеңілдік санатына жатпайтын атана болса, ол аптаның 5-ші күні ғана жолдама ала алады. Баланың білімге деген қызығушылығы тікелей педагогқа, тәрбиешіге байланысты болады. Осы тұста баланың қызығушылығын қалай арттырамыз? Білімге деген қызығушылығын. Енді балалар деген балабақшада кішкентай ғой. Олардың білімге деген қызығушылығын қалай арттырамыз? Осыны толығырақ айта кетсеңіз. Дұрыс айтасыз. Негізінде біз өз арамызда да айтамыз, мына балалар өзінің тәрбиешісіне қатты ұқсайды деп. Сондықтан әрине тәрбиеші ең бірінші жаңағы айтқандай мейірімді болу керек, қатал болмау керек. Еш уақытта ол балалардың қызығушылығы, не нәрсеге қызығушылығы бар, оны педагог ретінде ол анықтай білу керек. Соған сәйкес жұмыстарды бос уақытында болсын, болмаса оқу қызметі барысында болсын, үнемі қадағаланып, соған сәйкес балаларға білім беру қажет. Енді балабақшада барлық балалар бірдей емес қой, бірі тұйық болады, бірі гипербелсенді балалар болады. Осындай бір гипербелсенді балалармен қалай жұмыс жасайсыздар? Гипербелсенді балалармен жалпы бізде тәрбиешілермен қатар психолог мамандарды қатар жұмыс жасайды. Ол балалардың олардың белсенділіктері артып тұрғандықтан ол балаларға көбірек жұмыстар беру керек. Көбірек жаңағы танымдық жағынан болсын, физикалық жағынан болсын, жалпы тапсырмалар беріп, балаларды және мына ойын барысында ондай балалармен көбіне қимылдық ойындарға көбірек қатыстырып, ол балаларды лидер қылып қойса, ол балалардың сонда біз жаңағы гиперактивті балалармен осылайша жұмыс жасай аламыз. Мұндай баласы бар ата-аналар нені ескеру керек? Мысалға менің балам тым шошақай деуі мүмкін, оның сол гипербелсенді қабілеттерін басуы мүмкін. Жоқ, бұл жөнінде біз маман ретінде ол ата-анаға біз айтамыз. Сіз балаңызды үйірмелерге қатыстырыңыз, болмаса басқа да деп үнемі мына жақсы жағынан қадағалаңыз деген біз ата-анаға жаңағы әдістемелік әңгімелер өткіземіз. Қазіргі таңда енді мына 21-ші ғасыр технология заманы дейміз ғой, осы тұста балалар негізі мойындауымыз керек, қазіргі таңда телефоннан бас алмайды. Соның әсерінен балалардың бойында тіл мүкістігі сынды мәселе туындайды. Осы тұста балабақшада бұл мәселені қалай шешесіздер? Арнайы бір дефектолог, логопедтің бір сондай бір кабинет қызметі бар ма? Дұрыс айтасыз, қазіргі таңда балалардың тіл мүкістігі жағынан балалар көп деп келіп жатады. Біздің балабақшаның арасында да бар балалардың арасында, бірақ ата-аналар өздері жеке логопедке, дефектологқа апарып жатады. Бірақ біздің жоспарымызда алдағы оқу жылында мен сол логопед маманын қосымша кіргізуді жоспарлап отырмын. Бірақ әзірге жоқ, әзірге жоқ, бірақ біз жоспарлап отырмыз. Енді бұндай мәселені жалпы тіл мүкістігін қалай шешеміз? Осы өзіңіз педагог ретінде айтсаңыз, бұл мәселемен қалай күресеміз балалардың тілінің кеш шығуы?
Балалардың кеш шығуы көбіне жаңыз өзіңіз айтып өткенде телефонға көп ата-анаға бермеу жағын қарастырамыз. Балалармен үнемі бірге оқып, тек қана педагог қана емес, ата-ана өзі бос уақытында балалармен бірге суретті жаңағы бір жұмыстар жүргізіп, сурет салама, болмаса суретті кітапшалармен жұмыс жасайма. Міне осыларды үнемі қадағалап отыру керек. А балабақшаға келгеннен кейін ол баламен әрине тәрбиеші жеке жұмыс жасайды. Бұл балаларды қадағалауда болады. Енді ата-ана мен бала арасындағы қарым-қатынасқа қайтадан оралсақ, қазіргі таңда кей ата-аналар енді жұмыс басты болады. Таңертең бала бақшаға баласын тастап, кешкісін бір алып кетеді. Одан кейін үйде ол баламен дұрыс сөйлеспеуі мүмкін. Жалпы балаға қаншалықты көңіл аудару керек? Осы тұста ата-аналарға айтар кеңесіңіз болса. Ата-аналар баланы балабақшадан алып үйде қараған уақытында өзімен бірге, ата-анамен бірге болған жағдайда үнемі баланың жаңағы күн тәртібін деп айтуға болады енді, соны сақтау керек. Баланы уақытылы тамақтанып болғаны уақытылы жатқызу қажет. Ол балалар егер кеш жатса, бізге балабақшаға келгенде үнемі жаңа агрессивні болып келуі мүмкін. Сондықтан баланы үнемі жаңа ертегі айтып, ата-анада өзі жаңағы педагог ретінде ғой енді тәрбиелеу үшін. Не сондай ертегілерді айтып, балаға түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, ең бастысы баланы уақытында жатқызу қажет. Жалпы қазіргі балалар туралы айтайықшы, олардың бойындағы ерекшелігі жөнінде қазіргі балалар несімен ерекшеленеді? Қазіргі балалардың ерекшелігі сол көп мағлұматты біледі және көп мағлұматты қажет етеді. Сондықтан біздер, педагогтар болсын, ата-ана болсын, сол балалардың қажеттілігін біз қанағаттандыра білуіміз керек. Ол үшін педагогтар қауымы, сол балабақшаны басқарып отқан басшы болсын, әдіскер болсын, басқа мамандар болсын, үнемі ізденіс үстінде болу қажет. Осы тұста педагогтардың, тәрбиешілердің аттестация мәселесіне тоқталсақ, қалай аттестация қалай жүреді? Осы бір мектептерде мысалға арнайы портфолио дейді ғой, сол жағы міндеттеледі, сол сынды арнайы талаптар бар ма? Қазіргі таңда енді тәрбиешілер аттестацияны өткізіп, өзінің кезегімен өткізіліп жатыр. Қазіргі жаңа форматта зерттеуші дейді, модератор дейді, сарапшы дейді. Міне біздің балабақшада да сол кезегі келген тәрбиешілер өзінің жаңағы кезегімен алып жатыр. Әрине бұл жөнінде қазір үлкен өзгерістер болып жатыр. Қазір нақтылап айтуға да қиындау болады, себебі білім министрі күнбе күн осы айтылып жатыр. Үнемі әзіргі таңда енді өзгерістер болып жатыр, жеңілдету жағын. Енді балабақша жұмысында қандай да бір жаңашылдықтар енгізу керек пе? Осы да өзіңіздің субъективті пікіріңізді білдірсеңіз. Қандай жаңашылдықтар енгізген дұрыс балабақша жұмысына? Балабақшаға жаңашылдықтар жұмысын енгізу барысында жалпы біз өзіміз ұлттық құндылығымызды жоғалтпауымыз керек. Сол рухани жағымызды көбірек ұлттық, себебі біздің ата-бабаларымыз балаларды тәрбие, жалпы адамзат ұрпақ тәрбиесіне өте көп көңіл бөлген. Ахмет Байтұрсынұлының балам дейтін жұрты болмаса, жұртым дейтін балам қайдан шықсын деген осы сөзін бастан бақытқа алған дұрыс деп ойлаймын. Енді әдіс тәсілдерге де тоқтала кетсек, жалпы ата-ана баламен қандай тәсілдерді қолданып жұмыс жасау керек? Ол тек барлық тәрбиені балабақшаға ғана жүктеп қою орынсыз болып табылады, осы тұста. Әрбір ата-ана өзінің баласына өте көп көңіл бөлу керек. Әрине қазір жұмыс басты деп айтамыз, дегенмен де өзінің отбасында балаға жақсы көңіл бөлу керек. Ол баланың қызығушылығы қандай, немен айналысқысы келеді, достары кімдер деген сияқты үнемі бақылауда ұстап отыру керек. Енді тәрбие ұғымына қайтадан ойыссақ, мысалға жапон тәрбиесінде баланы 5 жасқа дейін патшаңдай күт, 15 жасқа дейін жаңағы досыңдай сырлас дейді ғой. Қазіргі таңда нені ескеруіміз керек? Осыны толығырақ талқылап өтсек, қазіргі бала тәрбиесінде енді бала біздің болашағымыз деп жатамыз ғой. Әрине балаға 5 жасқа дейін патшаңдай күт деп айтылады, себебі 5 жасқа дейінгі балаға біз барлық ата-ана болсын,
педагогтар қауымы болсын, жалпы мемлекет болсын, қамқорлыққа алу керек. Себебі баланы біз сол 5 жасқа дейін барлық жағдайын жасауымыз керек деп ойлаймын. Психологиялық тұрғыдан балабақшада балалармен қандай жұмыстар жүргізіледі? Балалармен үнемі енді жаңа айттым, қазіргі таңда болсын, бұрындарда болсын, жалпы ойын түрінде жүргізіледі барлық оқу тәрбие жұмысы. Қазіргі таңда тіпті біз барлық оқу тәрбие жұмысының барлығы біз ойын түрінде жүргіземіз. Ол оқу қызметі барысында болсын, серуен кезінде болсын, ұйықтан тұрғаннан кейін жаттығулар бар, өз бетінше орындайтын тапсырмалар бар. Осының барлығын біз балаларға мүмкіндігінше ойын түрінде өткізуге тырысамыз, жоспарлаймыз. Қазіргі таңда осы күнге шейін өңірімізде де елімізде, жалпы елімізде де балайықшы, түрлі оқиғалар болған еді, келеңсіз. Осы бір балабақшадағы тәрбиеші тарапынан осындай бір оқиғаларды болдырмау үшін не істеуіміз керек бұның алдын алу үшін? Әрине, ондай келеңсіз жағдайлардың алдын алу үшін біз үнемі тәрбиешілерді ақпараттандырып отырамыз. Міне осындай жағдайлар болып жатқан алдын алу сақтық шараларын жүргіземіз. Үнемі оларға жаңағыдай қауіпсіздік ережелерімен таныстыру, болмаса жаңағы айтып отырмыз ғой балаларға, әсіресе мына жол ережесін сақтау, бөгде адамдармен жаңағы сақ болу деген сияқты шараларды үнемі жүргізіп отырамыз. Оның ішінде қазіргі таңда балабақшаларда жазғы жұмыстар ұйымдастырылып жатыр. Осы жаңағы айтып отқан, сіз айтып отқан тақырыптардың барлығы сол жоспарда енгізілген. Және балабақшаның жаңа инстаграм парақшаларына үнемі салып ата-аналарды да хабардар етіп отырамыз. Жалпы осындай жағдайда балабақша қалай әрекет етуі керек? Енді балабақша үнемі жаңа айтып отқандай басшыдан бастап үнемі қадағалап, әрбір жалғыз педагогтар ғана емес, балабақшаның әрбір қызметкері балаға үнемі бақылауда болу керек. Себебі айтамыз ғой, жаңа аула тазалаушы бар, ол кісі де мысалға балалардың біздің балабақшаның баласы екенін біліп, оны мысалға далаға шығып кетпей, оны қадағалайды. Адам баласы кейде тәрбиешіде байқамай қалуы мүмкін. Бірақ ол тәрбиешіге біз олай айтпаймыз, себебі тәрбиешінің ол міндеті. Дегенмен де бұл адам болғандықтан түрлі жағдайлар болып жатады. Сондықтан әрбір қызметкерді біз осы жұмысқа жұмылдырамыз. Біздің тәрбиемізде сізді де осы бір қазақ тәрбиеде үш сөзбен тәрбиелейді ғой. Ұят болады, уа болады, жаман болады деп. Жалпы қазіргі тәрбиеде ата-аналардың жіберетін ағаттықтары қандай? Өзіңіздің тағы да бір пікіріңізді білдіре өтсеңіз, қазіргі таңда ата-аналар қандай ағаттық жіберіп жатыр? Ата-аналар енді көбіне жаңағы өзіңіз айтқандай обал болады деген сияқты. Сосын мына мейірімділік жағын, үлкенді сыйлау жағын міне осы жағынан көбірек басты назарда ұстап, ол да өзінің қатарластары жалпы адалдыққа, мейірімділікке, баланы кішкентай кезінен еңбекқорлыққа тәрбиелей білу керек деп ойлаймын. Яғни осы тұста негізінен өзге елдің де, мен өзім айтып өткен Жапон тәрбиесіне де, өзге елдердің тәрбиесіне де, тәжірибесіне де жүгінген дұрыс иә сонда? Әрине, басқа елдердің жақсы жағын біз алып, өзіміздің жаңағы ұлттық дәстүрімізді, өзіміздің ата-бабамыздың салып кеткен жолымен ұштастыра отырып, біз баланы тәрбиелеуіміз керек. Балабақшада түрлі шаралар өтеді ғой, көрініс қойылады. Осы тұста бұл жаңағы шаралар қалай қадағаланады? Мысалға, кейбір көрініс қойған кезде ол баланың психологиясына түрліше әсер етуі мүмкін, жалпы тәрбиешілердің жұмысы, олардың білім бағдарламасының ұйымдастырылуы. Жалпы балаларда үлкен қойылымдар болған уақытта балалармен бірге мына тәрбиешілердің өзі де сол жаңағы рольдерді сомдайды. Сол барысында өздері де балаларды бақылап отырады үнемі. Жаңағы айтқан әрбір баланың ерекшеліктерін, психологиялық ерекшеліктерін ескеріп, оларды сол алып шығатындай рольдерді береді және сол балаларды сол неге рольге тартады. Сондықтан біз қалыс қалдырмаймыз. Мына баланың қабілеті әнге ғана бар екен, болмаса басқа нәрсеге екен деп ойламаймыз. Топта қанша бала бар, сол баланың барлығын қамтуға тырысамыз. Иә, осы балалардың бойында қабілетті одан әрі қалай дамыту қажет? Одан әрі дамыту үшін үнемі балаларды біз енді балабақша ішілік жұмыстарға, іс-шараларға қатысамыз, қатыстырамыз. Сонымен қатар
біздерде қала бойынша балабақша арасында семинарлар болады, түрлі сайыстар болады. Міне осындай іс-шараларға қатыстырып отыруға тырысамыз. Халықаралық сайыстарға да біз жаңағы республикалық, облыстық, қалалық сайыстарға қатысып отырады. Ол әрине онлайн түрінде де болып жатыр. Қазіргі таңда болмаса тікелей барып қатысып. Бұл байқаулар қаншалықты әсер етеді, қаншалықты нәтиже беріп жатыр? Бұл ең бірінші балаларда үлкен мақтаныш сезімі болады. Олар уже жауапкершілікті сезінеді бұл жерде. Сонымен қатар ата-анада да қуаныш сезімі болады. Ата-ана жаңа өзіңіз айтып өткендей жұмыс басты, ол баланың қабілетін байқамай қалуы мүмкін. Ал ол баланың бақылап үнемі қабілетін байқайтын бұл педагогтар. Міне осы педагогтар соны дәл тауып, сол балалардың қабілетіне қарай сайыстарға қатыстырып отырса, әрине ата-ана қуанады. Я алтын уақытыңызды бөліп, арнайлап сұхбат бергеніңізге алғыс білдіремін. Құрметті көрермен, осымен бізге берген уақыт өз мәресіне жетті. Келесі эфирде жүздескенше аман саулықта болыңыздар. Ақтөбе телеарнасы қосулы болсын.